Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыбы ғылыми жұмыстарды дайындау, дереккөздер, сілтемелер, әдебиеттер. Бұл дәріс сабағы бізде 2 сағатқа арналған. Біз алғашқы 2 сұрақты қарастырамыз. Бірінші сұрағымыз ғылыми жұмыс құрылымы және оған қойылатын талаптар. Екінші сұрағымыз дереккөздерді анықтау. Келесі үш сұрақты біз келесі дәріс сабағында қарастырамыз. Енді ғылым деген терминге тоқталатын болса, ғылым бұл заттардың, құбылыстар мен процестердің ішкі болмысын, табиғатын ашып көрсететін, олардың даму заңдылықтарын, байланыстарын ашып, даралап, тұжырымдайтын шынайы ақиқат. Бұл ғылымның өзінің даму тарихы бар. Және даму тарихына сәйкес ол әртүрлі кезеңдерге бөлінеді. Әр кезеңіне сәйкес өзінің ғылыми аппараты, зерттеу әдістері бар. Енді біз былай атап айтқан кезде ғылым ұғымының ең негізгі үш түрлі негізіне тоқталайық. Ғылымның негізін құрайтын үш түрлі бұл ғылыми әлеуметтік институттар және ғылым нәтиже, ғылыми білім жүйесі және ғылыми процесс. Ғылыми процесс бізде бұл әр кезде даму үстінде. Ғылыми зерттеу танымдық процесс, оның өзінің логикасы және құрылысы бар іс қызмет. Өз сөзімізбен анықтайтын болсақ, біз мысалы бұл жаңағы зерттелетін проблеманы анықтау, оны тақырыпқа келтіру, мақсаты, объектісі, пәні, болжам, міндеті, әдістері және нәтиже осы біздің мына ғылыми зерттеудің қадамдарын, негізгі түйіндерін анықтайды. Ғылым мақсаты мен қызметі адамның өзі және оны қоршаған әлем жөніндегі білімдерді жасап, шығарылып табылатын адамзаттың іс-әрекет шебері, қоғамдық сананың бір түрі. Яғни ғылым дегеніміз бұл әуелі бақылау, тәжірибе, гипотеза, теория және аргументтерден құралады. Ғылым бұл әдетінде нәтиже алыну үшін біз әуелі оған бақылау жасаймыз, тәжірибе жасаймыз, тұжырым жасап, сол айтылған тұжырымызды біз дәлелдеуіміз қажет екен. Енді жыл ғылыми жұмыстарға қойылатын талаптар тоқталатын болса, ғылыми жұмыстар келесі талаптарға сәйкес болу керек. Өзекті бөлу, өзекті болу және қойылған тапсырманы орындау, ғылыми зерттеу элементтерінің құралу, материалдың нақты құрылымы мен орналасу тізбегі болуы, әртүрлі қазіргі заманға математикалық бағдарламалық құралдармен орындалуы, және жасалған бағдарламалық ұйымдастыру сипаттамасы мен алынған нәтижелерді дәлелдеу. Яғни бұл негізгі талаптарымыз. Ғылыми жұмыс бұл шығармашылық үрдіс. Енді біз студенттердің ғылыми жұмысына тоқталатын болса, студенттің іздену, зерттеу қабілетін қалыптастыруға, дамытуға, өздерінің пікірлерін жазып, жариялауы зор ықпал етеді. Жарық көрген жарияламдары арқылы студенттердің өзінің шығармашылық ізденістеріне сенімі қалыптасады. Шеберлігі, ойлаудың жинақтап қорытынды дағдылары қалыптасады. Сонда егер біз студенттің ғылыми зерттеу жұмысы неден басталады деп сізге сұрақ қоятын болсақ, студенттің ғылыми зерттеу жұмысының алғашқы қадамы рефераттан басталады. Рефератта сіздер сол дереккөздермен жұмыс жасай отырып, негізгі түйіндерін конспектілейсіздер. Әрі қарай ол курстық жұмыс, әрі қарай дипломдық жұмыс, магистрлік диссертация болып, әрі қарай жалғаса береді. Ғылыми ақпарат көздерінің екі түрі бар. Құжаттық, аудиовизуалдық, олар мынадай болып бөлінеді. Ғылыми, монография, конференция, симпозиум, диссертация, ғылыми көпшілік журналдар, анықтамалар, оқулықтар, оқу құралдары болып табылады.
Bibliografиялыққа екінші библиографиялық көрсеткіш, библиографиялық шолу, библиографиялық құралдар, журнал және газеттерге библиографиялық қосымшалар, интернет мамандырылған ақпараттық ізденушілік жүйелер жатады. Ізденушілер жатады. Енді дерек көздермен жұмыс жасауға тоқталатын болсақ, бұл дерек көзден жаңағы керекті тұжырымдарды конспектілей білу, олардың жаңағы дерек көздердің өзара кезеңіне сәйкес байланысын анықтау, авторларды анықтау осы біздер дерек көздермен жұмыс жасау болып табылады. Сіздерге енді бұл дәріс келесі де тағы да қалған үш сұрақ бойынша жалғасады. Ал сіздерге қойылатын осы аптадағы өзіндік жұмыс тапсырмасы төмендегі тақырыптар бойынша дерек көздерді анықтаңыздар. Программалау тілдерінің теориялық негіздері, веб программалау негіздері. Назарларыңызға рахмет. Дәріс